медицинаға қатысты мәселені жалғай түссек, диагноз қою да өзекті проблемаға айналып отыр. Бізге хабарласқан 19 жастағы Ажар 10 жыл бойына дәрігерлер қойған диагноз бойынша емделіп келген. Жақында ғана оған ондай дерттің жоқтығы айтылған. Бұдан кейін күлесің бе, жылайсың ба? Енді ол өзінің қандай ауруға шалдыққанын біле алмай, медициналық мекемелерді жағалап жүр. Ажарды алаңдатқан мәселе Райхан Балтабайдың назарында. 2011 жылы 9 жасар Ажарды Балқаш қаласында мектепке бара жатқан жолда көлік қаққан. Алайда жүргізуші әйел сес көрсеткен соң ата-анама ол туралы тіс жармадым дейді. Содан бері 10 жыл өтті. Апаттың зардабы Ажарды қинап келеді. Бір ай өтті, мама ойлады, құлаған соң бүкіл бала құлайды ғой, кететін шығар деп. Бір айдан кейін наоборот ухудшение болды да. Также ақсандай бастадым, құлай бере бердім. Бізді сосын Балқаштан Қарағандыға жіберді больницаға 45-ші. Сол жақта генетический диагнозды маманың тұқымында неше бала, әкемнің тұқымында неше бала, соны санап, белінен сызып, солай диагноз қойды. Ажар өзін көлік қаққанын 2013 жылы Алматы қаласындағы Республикалық балалар клиникалық ауруханасындағы дәрігерлерге айтқан. Алайда олар сенбеген, сыңай танытып, еш шара қолданбаған екен. Маған ешкім сенген жоқ, сондықтан мен бірінші генетика бардым, ана мен балада. Сол кісіге бәрін айтып бердім, ол кісі айтты, сенде бұл диагноз жоқ деді, маған қағазға да жазып берді. Жылдар бойы өзінің генетикалық ауруы жоқ екенін дәлелдей алмай жүрген Ажар биыл анализдерін Мәскеуге жіберген. Ол жақтан ешқандай генетикалық ауруы жоқ екенін растайтын нәтиже келген. Симптомы келет негізімен, ақсандадым, утиная походка дейді, слабость в руках, в ногах. Да, соның бәрі бар да, бірақ именно ол диагнозын өзім менде жоқ деп, ішімде үміт болды да, өткені мені машина қақты. 9 жасына дейін өз аяғымен асыр салып ойнап жүрген қызым, бірақ күнде мүгедек арбасына таңылды деп қынжылады Ажардың анасы. Енді дальше емдеткім келеді, аяқтан тұрып кететін шығар, дұрыс ем қабылдаса. Итакта 11 жыл қате емдеді ғой, дұрыс емдеген жоқ. Қазір омыртқаларының бәрі майысып бара жатыр. Весі болса аз, әйтеуір жүрегі мықты, жүрегі мықтылығынан отыр деп ойлаймын мен өзім. Генетикалық ауруы жоқ екенін білгенде арқамыздан жүк түскендей болды дейді Ажардың анасы. Шатыспайтын адам болмайды ғой. Шатысып жатқан дәрігерлердің қателігіне мойынсынбай күресу керек деп ойлаймын. Денсаулық сақтау министрлігі қызметкерлерінен жауап ала алмаған соң Ажар қабылдауында болған генетик Гүлшара Жүсіп қызымен хабарласқан едік. Я ее уже консультировал 3 раза. Ажар менің қабылдауымда 3 рет болған. Сол кезде де мен оған эрбарота диагнозының жоқ екенін айтқанмын. Мәскеуге жіберген анализ қорытындыларда оған дәлел. Бірақ ол өзі басқа ем қабылдағысы келмеді. Дәрігерлердің қандай кінәсі бар? Ол кезде ешқандай диагностика болған жоқ. Көлік қаққан өзі жасырып қалған. 10 жыл бұрын жалған диагноз қойған дәрігерлерге Ажар мен оның анасы заңгерлердің көмегімен арыз қалдырған. Неделю назад наш компания обратилась. Дәрігерлердің Ажар Жанат қызына жалған диагноз қойғаны үшін Қарағанды облысы денсаулық сақтау басқармасының облыстық медициналық орталығы коммуналдық мемлекеттік кәсіпорнына арыз түсірдік. Бүгінгі таңда іс қаралуда. Сот отырысы енді болады. Келтірілген материалдық және моральдық зиян үшін айыптаушы тарап 25 миллион теңге талап етіп отыр. Енді Ажар денсаулық сақтау министрлігінен уәде етілген ауруханаға жатқызу квотасымен кезекті емін күтіп отыр.